Барлығыңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге шок ақша табу жолын айтамын. Қалай airdrop алатынымыз және де қалай $200 3 күнде ары барса табуға болатынын мен сіздерге толығымен көрсетемін. Просто видеоның соңына дейін көріп жақсылап тыңдаңыздар. Себебі оны мен көрсеткеннен кейін 100% кішкентай бала да жасай алады. Мына видеоға мен айтқан болатынмын 500. Ал енді мен бастаймын. Если 500 просмотр тез жинап тастайтын болса, бүгін кешке шығарамын деп. Міне жинап тастады деп ойлаймын, енді әлі белгісіз, бірақ шығарамын, қараңыздар. Осы видео толығымен тыңдаңыздар соңына дейін. Мен сіздерге басынан бастап қалай өзім алғанымды, қалай істегенімді барлығын толығымен көрсетіп беремін. Сіздер просто жақсылап тыңдаңыздар. Қай жерден қандай ссылка алып, қай жерге қалай қоятынын шейін барлығын түсіндіремін. Ал видео басталмас бұрын сол баяғы каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ал енді видео бастаймыз. Және де осы видеоны достарыңызға таратыңыздар, достарыңыз да тез-тез алып алсын. Ең бірінші бұл жерде не істейміз біз? Қараңыздар, тездетіп істеу керек бұндай нәрселерді. Play Market'ке кіреміз. И Trust Wallet деп жазамыз. Міне Trust Wallet менде тұр. Міне Trust Wallet тұр ғой анау. Осыған кіресіздер. Осыны скачать етесіздер. Тездетіп скачать етесіздер. Скачать етіп болғаннан кейін осы Trust Wallet'ке кіреміз, қараңыздар. Міне Trust Wallet деген кіреміз. Шығып кетейік пока. Одан кейін сіздерде мынандай нәрсе шығады, қараңыз. Қазір мен добавить кошелек деген басайын, тауып алайыншы. Мен ең бірінші сіздерде дәл осылай шығады. Менде кошелек бар уже. И сіздер создать новый кошелек деген басасыздар. И мынаның бәрін оқып шығасыздар да, я принимаю дейсіздер. Одан кейін сіздерге 12 сөз береді. Міне 12 сөз шықты. Осыны копировать етесіздер. Қараңыз. Содан кейін заметкаға кіресіз. Плюс басасыз да осыны вставить етесіз. Сақтап қоясыздар осыны. Дәл осыны сақтап қоясыздар. Одан кейін қараңыз. Продолжить басасыз. Одан кейін мынаны сізге очередьпен қойып шық деп тұр. Очередьпен қалай қоямыз біз? Заметкада бізде бар. Міне girl, cat, pam. Міне girl, cat, pam. Дәл осылай. Exotic, all, promite. Exotic, all, promite. Одан кейін барып shield, jungle, possible. Shield, jungle, possible. Одан кейін міне қалған үшеуін қоямыз. Wisdom, heart, starry. Міне дәл осыны қойып шықтым. Міне прекрасно, бот готово. Біз қазір уже кошелек сіздерде ашылды. Міне сіз успешно кошелек аштыңыз деп шықты. Одан кейін біз не істейміз, қараңыздар. Одан кейін біз получить деген басамыз. Одан кейін мен сіздерге адрес беремін. Сол адресті, бұл Телеграмда болады, қазір мен өзім заметкамнан алып жатырмын, бірақ ол сіздерде Телеграмда болады. Адрес аксо деп жазып қоямын. Осы жерге қайтып Trust Wallet'ке кіресіз. Мынау міне получить деген басасыз. Жаңағы адресті копировать етіп вставить етесіз. Міне мына адрес шығады, аксолоти деген басасыз. Міне бұны копировать етесіз. Одан кейін сізде тұрып қалады осы жерде, қараңыздар. И сіздерде адрес міне добавлен. Осы биткоин, эфир, BNB, Smart Chain'ның астында осы тұрады. Осыны копировать етіп аласыздар. Одан кейін телегада сіздерде ссылка болады. Тоже мен телеграмда ол ссылка тұрады. Қазір менде ол просто басқа жерде тұр. Міне осыны кіресіздер. Осы ссылкаға кіресіздер. Мен сіздер кіретін ссылка деп жазып қоямын. Бұл жаңа airdrop. Және де бұл airdrop бізге әр 15 минут сайын $1 беріп жатыр. $200 минимальный сумма шығарып алуға болатын. Енді есептеңіздер, әр 15 минут сайын сіздер алып отыратын болсаңыздар, $200 сіздер дем арасында жинап аласыздар. Қараңыздар. Осыны копировать етесіз. Кірмеңіздер, осы жерден кірмейсіздер айтпақшы. Копировать етіп аласыздар менің телеграмнан. Содан кейін Trust Wallet'ке өтесіздер и DApps деген жерге Төбесіне вставлять етесіздер, міне вставить деген басып. Одан кейін загрузка өте көп болады. Бұл Trust-тың браузерінде неге екенін білмеймін, себебі и бұл airdrop, қараңыздар, скоро жақында 13 күн қалды. 13 күнде, 13 күн бізде шанс бар осы airdrop жинап алуға. 13 күннен кейін ол биржаға сатылымға шығады, болды. Одан кейін тегін ала алмайсыздар, тек сатып аласыздар. Сол себепті де бізде шанс бар. Қазір 200 доллардан да 15 күнде қанша ақша, қанша жинап тастауға болады? 1000 долларға дейін жинап тастауға болады. Бірақ бір нюанс бар, ол бұл жерге, ол жерге шыққан кезде басқа суммамен шығады. Binance'қа биржамен аз суммамен шығады. Ол сіздің мысалы мына жақта жинаған 1000 долларыңыз ол жаққа барып 15-20 доллар болып қалуы да мүмкін, немесе 50 доллар болып қалуы да мүмкін. Себебі airdrop всегда сатылымға шыққанда арзан болып шығады, бірақ ештеңе етпейді. Қазір өздеріңіз көргендей мен 2 доллар жинап қойдым, себебі мен просто интернет кейде дұрыс істемеді, солай-солай болып мен 2-ақ доллар жинадым әзірге. Бірақ мен 15-іне дейін, бірақ по-любому жинаймын мен, себебі көргім келіп жатыр. Міне қараңыздар, сіздерде осы ашылған кезде логин деген тұрады. Мына claim now деген мен уже кіріп қойғанмын, логин деген тұрады. Логинге кіресіздер. И одан кейін жаңағы скопировать еткен адрестеріңізді вставлять етесіздер. Қараңыздар, қайтадан міне мына жерде, міне мынау Axolotl Finance деген жаңа алдық қой біз, получить деп ше, копировать етесіз. Міне адресін, копировать, адрес копирован деп тұр. И одан кейін мына жаққа қайтадан кіресіз да, мына жерде логин деген шығады. Мен claim now деп тұр ғой, ол жерде логин деген шығады. Соны басасыз, одан кейін бағанағы адресті вставить етесіз, одан кейін робот шығады, капчаны орындайсыз да, claim now деген басасыз. Одан кейін сізге 1 доллар береді, и 15 минуттан кейін тағы да claim now-ды басып 1 доллар аласыз деп тұрады. Дәл солай әр 15 минут сайын біз 1 доллардан алып тұрамыз. Барлығыңыз түсінді деп ойлаймын. Түсінбегендер қараңыздар, тағы да Trust Wallet'ке кіресіздер, сөзбен айтып кетейік. И одан кейін получить, Trust Wallet'те өздеріңізге кошелек ашып болғаннан кейін получить деген басасыз. Менде ссылка тұрады, сандар тұрады, мына жақта адрес тұрады. Телеграмда адрес деген жазу тұрады. Міне осындай, осылай, соны копировать етіп аласыз. Менің Телеграмымнан осы жерге вставлять етесіз. Одан кейін Axolotl шығады, финанс басасыз, бұны копировать етесіз. Одан кейін мына жаққа кіресіз. Жаңағы ссылканы тоже Axo to Moon деген мен ссылка тастап қоямын. Міне осы, міне осы жердегі. Міне осыны, дәл осы ссылканы тастап қоямын, осыны копировать етесіз да. Мына жаққа кеп тура ана дапс деген жерге вставлять етесіз. Міне. И одан кейін өзі автоматты түрде поисковик поиск басасыз, кіреді. Кіргеннен кейін сіздерде claim now деп шықпайды. Сіздерде логин деп шығады. Логинге басасыздар да Axo to Moon бағанағы адрестеріңізді алып вставить етесіздер, болды. Одан кейін әр 15 минут сайын 1 доллардан алып отыра бересіздер. Әр 15 минут сайын 1 доллар ешкім бермейді сіздерге. Бірақ кім біледі, бірақ шанс бар, чтобы 50-100 доллар 10 күнде зарабатывать етіп алуға. Біз үшін ол үлкен ақша әрине, бірақ криптовалюта рыногында ол вообще ақша емес. Сол себепті де осылай пайдаланып алыңыздар. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет, барлығыңыз сау болыңыздар.